2018 жылы қаладағы Абай саябағындағы даңқ гүлзарында ел алдындағы міндетін орындау кезінде қайтыс болған үш төтенше жағдай қызметкерлеріне ескерткіш қойылған болатын. Бүгін саябақта марқұмдардың туыстары мен әріптестері еске алу рәсімін өткізді. Жағдай бұл айтып келмейді, өздеріңіз білесіздер. Қызметкерлер әрдайым дайын, тәулік сайын кезекшілікте отырады. Әр түрлі төтенше жағдайлар болады. Біздің мамандықта көп жас адамдар, мамандар қызығушылық танытады. Себебі біздің қызмет адамдарға көмек көрсету, адамдарды құтқару. Құтқарушылар күніне орай өткізілген шарада төтеншеліктердің қатарын толықтырған азаматтары ант қабылдады. Сол жас мамандардың бірі Мұрат Төлеп. Қиыншылығы мен жауапкершілігі мол бұл салаға бала кезінен қызыққан ол ел алдындағы қызметін абыроймен атқаруға ант берді. Осы мамандығыма таңдағаныма өте қуаныштымын. Бұл менің бала кезден арманым болатын, және ата-анамның айтқаны мен жүзеге асқан. Кішкентайымнан құтқарғанды жақсы көретінмін, основной. Алдын ала бұл мамандыққа дайын болатынмын негізінде. Айта кетейік, аталған ескерткіш өртті сөндіру кезінде қаза болған Бақыт Алпысбаев, Жұлдызбек Есенәлиев және құтқарушы Жомарт Сәрсенбековтің құрметіне орнатылған.